Қызым, біз кеттік. Иә, иә, кете беріңіздер. Мен өзім бас көз боламын Айнатқа. Иә, иә, білеміз сені бас көз болатыныңды. Анашым, ау, ау. Сіздер қашан келесіздер? А, біз күн батқанда келеміз. Иә, қараңғы түскенде келерміз. Біздің екеуміздің де бизнесіміз бар, так что біз шамалы бастық болғандықтан кеш қайтамыз. А, жарайды, жарайды, жарайды. Уайымдамаңыздар, бара беріңіздер. Аха, біз кеттік. Ана қызға айтсашы. Что? Иә, Көркем. Иә, мен шығып бара жатырмын. Қазір мамалар кетіп бара жатыр, шығып бара жатырмын. Аха. Аха, аха, аха. Иә, о. Сөндірем, сөндірем. А, мама, не болды? Не дейсің? Қайда кетіп бара жатсың сен? Ешқайқа, ешқайқа, ешқайқа. Берге бері. Бері кел. Ау. Қайда кетіп бара жатсың? А, Көркем, мен қайда кетіп бара жатырмын, шықтың ба деген несі? Мама, сіздер мына қызды не үшін алдыңыздар? Айнатқа қарау үшін, үйге бас көз болу үшін. Так что мен қыдырам ба, қыдырмаймын ба, оны өзім білем. Үйде отыр, камерадан сені көріп отырам. Иә, иә. Не деп тұрсың? Барсайшы, Айнатты ұйықтатсайшы. Иә, иә, иә. Не әңгіме тыңдап тұр, а? Қызым, болды ғой уже. Иә, шеттен шықтың сен. Мама, папа, маған бәрібір. Ол қыз не үшін әкелдіңіз сонда? Мен түсінбедім осыны. Давайте бара беріңіздер, бар, шығыңыздаршы, шығыңыздаршы. Мынауың деген өз үйінен ата анасын қорқытқан емес. Жарайды, жарайды, болды. Енді үйренісіп кетер. Иә. Уже достал меня. Нервін шығарып. Ана істе, мынаны істе, барма, отыр, достас, ана істе, мынаны істе, все уже. Мынасын істеді екен. Ту, бір Айкөркеммен сөйлесе алмай қалдым. Алло, Айкөркем. Иә, мынау мамаларда ғой, ұстап қалған. Ана қыз не істейді, мына қыз не істейді? Үйде отыр деп. Е, не істейміз? А, жарайды. Қазір шығамын онда. Все равно шығамын. Маған бәрібір, қалай болса да шығамын. Мен оны екінші этажға барып келейін, иә? Не істеп тұрсың әңгіме тыңдап? А, мынау лифтті қоса алмай тұрмын. Не, лифтті қоса алмайсың ба? Бейшара. Мен бірінші өтсем, не алдыға шығып баратсың? Иә, иә, өте бер. Так, қыз не қалайды, соны істейсің. Иә, иә, істеймін. А, мен батутқа барам, батутқа. Батут қайда, айтып жібересіз ба? Дәл артыңда, артыңда тұр ғой. А, иә. Мен кеттім. Ту, Айнат. Ау, әпке. Мына тәтең осындай ма? Неге маған ұрса береді? Ой, тәте, просто енді сен новый келдің. Сондықтан ол саған үйресе алмай жатыр. А, солай шығар онда. Туф, бір настроениемді құртты ғой мыналар. Бір осында қыдыратын күні бір. Кәдімгідей нервім шығарды ше. Мен одан қыдыруға кетпеймін ма? Не үшін келдім? А, Көркем, мен бара жатырмын. Аха, иә. Мен келе жатырмын. Айнат тәтең кетіп қалды ау деймін. Иә, иә, тәтем осылай кетіп қалады. Ал сен қақта қаласың? Мен тәтем негізі көп қалдырмайды, өйткені үйде ешкім жоқ болады. Просто біздің үйге шақырады. Ал бүгін сен барсың, мені қарайсың. Сондықтан ол басқа үйге кетті. А, солай, ол бір-бірлерінің үйіне барып тұра ма? Иә, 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 оған үйренісіп кеткен. Жақсы онда. Кел, өткен, ұйықтатайын сені. Шаршап қалдың ғой, ата, сенің ата-анаң айтты ғой, ұйықтату керек деп сені. Иә, сен бөлме негізі далеко. Білмеймін, маған тыныш болсын деген, ешкім менің бөлмеме аттап баспасын деген. А, жарайды. Әлли, әлли, ақ бөпем, ақ бесік. Уф, мына лифтта бір істемей жатыр ма, не болып кетті? Ту, бір кеттім мен. Кел. Иә, жүр, уже күн батты. Мына қыздар қаяқта екен? Мына ешкім ашпады. Есік ашық почему-то. Қыздарым, келіңдер, біз келдік. Мама, ау, қақтасыңдар? Біз екінші этаждамыз. А, жақсы, қазір баратырмыз. Кеттік, жоқ, екінші этажда. О, міне лифт келді. Қақтасыңдар, қыздарым? Біз Айнаттың бөлмесіндеміз. Айнатты ұйықтатқам. А, баратыр. Аняға барайық, өйткені ана аяқ қатты шумный болып кетсе, оянып кетеді. А, жарайды. Кім? Кәусар айтпақшы. Ау, не, кім қайда? Диана. А, Диана ма? Ол әпке неде ғой? Қыдыруға кетіп қалды ғой. Бағана айтқан жоқ па? Қандай қыдыру? Бағана сіздерге айтты ғой. А, ол бармаймын деп уәде берген. Білмеймін, кетіп қалды. Келетін шығар, уайымдамаңыздар. Жүрші, Әсел, мына шығып кетейікші. Иә, иә. Мына қыз қаяқтан не баланы тастап кетеді жетім келген қызға. Ой, жетім келген қыз деймін емес, өзіміздің қызымыз Кәусар ғой. Енді новыйдан келіп жатыр. Үйренісіп кете алмайды ғой бірден. Иә, иә, уайымдама, қазір өзің не істерсің, мен сөйлестім, мен айтқаным тыңдамайды. Иә, иә, кеттік онда. Ой, басым ай, басым ай, басым ай. Ой, ой. Ойбай, басым. Не болып барады мына біз? Ойбай, шаймен барайыншы, мамалар. Мамалар келмеген шығар деп ойлаймын енді. Кәусар! Ау, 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 келдіңіз ба? Қаяқта мынау? А? Келді ма? А, мен өзім барайын, иә? Мен өзім барайын. Так. Кәусар! Не болды? Папа, қорқыттыңыз ғой мені. Неге қорқасың? Артынан ау дедіңіз ғой. Сен бірінші неге Кәусарға айнат тастап кетесің? Ендеше, не үшін келді онда бұл үйге? Қызым, олар үйреніскен жоқ. Жүрші, мен саған бір кетейін. Қызым, тыңдашы, өтінем, жалынып сұраймын. Тыңда. Сен оған бір затыңды бер, оны қуан, кешірім сұра, білмеймін, қалай да болсын, оны бір қуантсайшы, мен саған қалаған затыңды алып беремін. Точно? Я, точно. Я онда қап беремін бірдеңке. Бір ұйықтайыншы, шамалы, басым ауырып қалды. Менің де қыдыруға хақым бар. Я, я. Сөйлестің ба? Я, я, сөйлестім. Ту, ұйықтайыншы бір солардың кесірлерінен. Ойында жатайық біз, біздің бөлме астыда, біз астыға кеттік. Я, я, біз кеттік. Ұйықтап жатыр екен ғой. Мен де ұйықтайын, пердені жауып қояйын. Кукареку, кукарекук. Таң атыпты, мен тұрайын. Әпке, әпке, тұрсаңызшы. Сен... Жоқ, маған подарка керек. А, иә, тұрамын. А? Қандай? Түсінбей қалдым ғой. Жүр, жуынуға барайық, айнатты алып келейін мен. Иә, иә, иә. Алып келе жатырмын. Жүр, лифтке кеттік. Кеттік. Иә, иә. Астыға. Ой, кеп қапсыңдар ғой. Иә, келдік. Жүр, Кәусар. Мынаумен қалай сөйлесін? Ой, ертең 3-ші бөлімде бір жерге апармаймын ба оны? Иә, иә, 3-ші бөлім тез-тез болса екен. Барлығы көрсін, қызық болады 3-ші бөлім. Иә, иә, 3-ші бөлім қызық болайын деп тұр. Мама, не дейсіздер? А, жоқ, жоқ, ештеңке, барыңдар, жуынып алыңдар. Біз жуынып алдық. Чай ішесіздер ма? Чай ішесіңдер ма? Иә, чай ішеміз. Не істейміз басқа? Жуынатын жер екінші этажда. Менің басым ауып, білмеймін, бір басым ауғаннан ба, қаяқта екенін білмей қалдым ғой раковинаны. Иә, онда жүр, қайтадан екінші этажға бар. Тез, тез ғой. Иә, чай дайындап қоям. Иә. Ой, не істейміз бұларды? Әңгіме айтайықшы, сосын барып дайындарсың ғой, 2 сағат қой. Иә, ол қыздар келіп қалды, кел, ашайық. Иә, келдіңдер ме уже? Иә, енді тез, тез жуынамыз ғой біз. А, енді жуындыр ма? Иә, енді қалдырып кетпейтін шығармыз. Ал, отағасы, орныңа отыр. Иә, бүгін бір сладкий таңғы ас болды, болады, точно айтайын, уәде беремін. Иә, түрінен ақ көрініп тұр ғой. Мен любимый андай кофе. Иә, менің де, менің де. Кел, ішіңші, қыз. Иә, дәмді, дәмді сияқты. Маған тағы да беріңізші, мам. Иә, достар, осы жерге дейін көргендеріңізге рахмет. Бұл «Жетім қыздың» екінші бөлімі. Ал келесі бөлімдер мүлдем қалдырмай және де басқа серияларды мүлдем, мүлдем қалдырмай, тоқтамай көргілеріңіз келсе, менің, біздің арнамызға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Иә, ұмытпаңыздар, бізде күн сайын сағат түскі 1-ден 6-ға дейінгі аралықта видео шығатын болады. Олардың барлығын қалдырмай көру үшін тез-тез қызыл подписаться кнопкасын басып, галочканы басып, все дегенді басасыздар да болды. Және ағайын, туыс туысқандарыңызға жіберіп немесе ата әжелеріңіз, аналарыңыздың, әкелеріңіздің телефондарынан подписаться етіп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытып кетпеңіздер. Сау болыңыздар!